Сәлем, достар! Бүгінгі түс жору шығарылымда түсінде ел басын көрсе, қалай жорылады? Президент жайлы ерекше түстер неге елестейді? Ең алдымен видеоға лайк басып, каналыма тіркелуді ұмытпаңыз. Ал ендеше бастайық. Бұл түс жорығыш бойынша аса жақсы белгі. Кейбір кезде бұл түс түс көрушінің әлі келмейтін іске кірісетінін білдіреді. Егер түсіңізде Елбасы көрсеңіз, қолда бар жұмыстарыңызға тағы бір көз жүгіртіп, мүмкіндіктеріңізді саралап көріңіз. Өзіңізді сынау үшін басқа іспен айналысқаныңыз жөн. Елбасымен қол алысу: сізге көмектесе алатын адамдармен танысасыз. Кейде түсіңізде таныстарыңыздың бірі президент болуы мүмкін. Бұл түс сіз көмек көрсеткен адам сізге алғыс айтпайтынын білдіреді. Сізді Елбасының қонағасына шақырса, бақытты боласыз. Егер президенттің жанында министрлер мен көмекшілер болса, материалдық жағдайыңыз көтеріледі. Елбасын өз үйіңізде күту сәттілікке, оған қонаққа бару ісіңіз алға басады. Елбасының қолынан марапат алсаңыз, өміріңізде қиындық көрмейсіз. Ал түсіңізде президент дос болса, керісінше, кедейлікке ұшырайсыз. Елбасымен әңгімелесу сәтсіздікке ұшырайтыныңызды білдіреді. Достар, осыменен бүгінгі түс жору шығарылымы аяқталды. Видео ұнаса, лайк басып, каналыма тіркелуді ұмытпаңыз. Келесі кездескенше сау болыңыз!